осы рамазан соңғы он күнінде ә, пітір садақа беру керек және көп адам өзінің зекетін осы соңғы он күнге бір туралап жатады осы пітір садақа мен зекет жайлы айта кетесіз бе ұстаз пітір садақа ол ә, фитр деген сөзден шыққан фитр деген ауыз ә, ауз, ашу ауызды ашатын рамазанды бітіретін ә, уақытқа жақындаған кезде берген ең абзал Үм. уақыт ол айт намазының алды немесе ертең айт намаз деген кезде ал енді жалпы енді пәтуа үкім бойынша пітір садақасын ол рамазан айы басталған уақыттан бастап бере беруге болады деген пәтуа бар үкім бар бірақ ең абзал уақыты қай уақыт ол жаңағы жиырма жесінші түн қадір түнін өткізесіз одан кейін жиырма сегізінші түн бар жиырма тоғызыншы түн бар жиырма сегізінші күн жиырма тоғызыншы күн деген секілді күндер бар ғой иә yeah. отызыншы күн мысалы ораза отыз күнге толатын болса осы жиырма тоғыз немесе отызыншы күнде берсеңіз пітір садақасын онда ең абзал уақыт осы Үм. бұл бір нәрсе өйткені пітір деген сөздің өзі фитр деген сөзден шығып жатыр фитр деген ауыз ашу ифтар деген сөз содан шығады ауыз ашу деген сөз да сонда сіз ауыз ашып оразаны аяқтайтын уақытқа жақындағаныңыз осы пітір деген сөзге ә, жаңағы сәйкес болады бұл бірінші нәрсе екінші нәрсе оны қанша бересің пітір садақасы кім кімнен шығарылады кім беру керек оны пітір садақасы біздің ә, діни басқарманы бекіту бойынша биыл 640 немесе 650 жүз елу теңгеден жан басына Үх. жан басына дегеніміз үйдегі адамдардың санына үйде бес адам болатын болса бес адамнан 650 жүз теңгеден шығатын болса қанша болады ол шамамен үш ә, төрт теңгедей болады ма төрт мың бес мың теңгедей болады да шамамен да үйдегі ә, қойлардың атынан берілмейді үйде Ә, тауықтардан берілмейді мысық иттерден берілмейді хм <coughs> өйткені осындай да сұрақтар болады да иә жанбасына дегенге үйдегі тірі жәндіктер тірі жануарлар деп те де ойлайды адамдар иә иә ал енді іштегі баладан шығарса болады бірақ міндет емес іште <coughs> егер аяғқ ға, ауырй болатын болса іштегі баладан шығарса болады және үйде бес адам он адам болатын болса осы он адамның атынан ғана шығарылады алты жүз елу теңге дедік қой осылай теңге күйінде берген дұрыс па немесе бір азық түлік күйінде берген дұрыс па пітір садақаны 600, 650 тенгелік, мысалы алты жүз елу теңгелік мысалы артығымен берсе болады ғой иә алты жүз елу деп бекітпей бұл алты жүз елу деген теңге діни басқармамең бекітілген ең ө, жаңағы минимальный ең төменгі деңгейі сіз әр адамнан мың теңгеден шығарсаңыз да болады Үмі. әр адамнан екі мың теңгеден шығарсаңыз болады әр адамнан бес мың теңген қаншалықты молырақ болса соншалықты жақсырақ ө, сосын шариғатта ол продуктымен азық түлікпен беріледі негізі ханафи мазғабында ақшамен соның баламасы резінде, ақшамен шығарса болады деген пәтуа бойынша ақшаны белгілеп беріп жатыр негізі сүннет бойынша шариғатта ол ә, қауымның сол елдің сол халықтың ә, тұтын, негізінен тұтынатын тауарлары бар ғой азық түлігі солардан беріледі күріштен ұннан ә, бидайдан жүгеріден ә, негізінен басқа нені тұтынады кезінде құртты көбірек жеді құрттаған деген сияқты ет емес қолмен өлшейтін қолмен уыстап өлшейтін нәрселерден берілген әр ы ә, сүннет бойынша әр адамнан төрт қосу уыстан ә, жаңағы ә, не шыққан ә, пітір садақа шығатын болған кезінде біздің кішкентай кезінде, анам ә, жаңағы ә, бір ә, бидай сақтайтын жерде үйде сөйтіп қаптың аузын ашқызатын да сөйтетін да мына өзіңнің қолыңмен бүйтіп төрт рет көсіп ал дейді да біреу екеу үшеу төртеу қылып алып басқа қапқа салдық та бұл бір адамның атынан деді сосын тағы да біреу екеу үшеу төртеу деп қосып ұстап бұл екінші адамның атынан үйде қанша адам бар бес адам болатын болса әрқайсысынан төрт қосуыстан сөйтіп бидайды бір жерге салдық та сөйтіп ауылдағы ең кедей бір жағдайы нашар бір кісінің үйіне апарып бердік осы мен басымнан өткен жағдай иә yeah. сөйтсем бұл пітір садақасы екен біз сол рамазан айында екенбіз да кішкентаймыз ғой біз баламыз ғой yeah. сөйтсек соны маған амали түрде көрсеткен екен да менің анам mm -hmm. сөйтсек ол кісінің үйіне біз ғана емес ауылдың қаншама адамдары жаңағы продукты әкелп басқа да продукт ұн басқа да нәрселерді әкеіп беріп жатыр екен да mm -hmm. бір үлкен бір апамыз бар еді mm -hmm. тек қана немерелерін қарап оатқан осы секілді <laughs> Ә, енді пітір садақасының даналығы неде пітір садақасының құх, даналығы пітір садақасының хикметі оның орны оның бекітілу мақсаты ол ә, мұқтаждарға кедейлерге жетім жесірге міскіндерге беріледі солардың үйінде ә, айт дастарханына салынатын дүние болу үшін а -а -а. солар айтта біздің үйге де азық келді бізде айтты ел қатарлы Ә, тойлайтын болдық айтта ел қатарлы дастархан жаятын болдық деп қуану үшін. Мә, мә. соларды ә, жаңағы айтпен қуанып жүрген ә, қатардағы мұсылмандардың қатарына қосу үшін олар да мереке тойлау керек ә. олар да мереке тойлау керек олардың да бала шағасы мәз болу керек та біздің үйге жейтін тамақ келді біздің үйге пісіретін продукты келді біздің дастархан толатын болды деп бірнеше отбасы бірнеше үй жаңаы продукты әкеліп беретін болса сол үшін ғой 650-ден болса ол аз ақ нәрсе әкеліп беруіңіз мүмкін иә сіз әр адамнан мысалы үйде он адам болатын болса екі мың теңгеден жиырма мың денг. теңге жиырма мың теңгеге әжептәуір продукт алып бересіз ғой мысалы сол нәрсе сол мақсат сол екінші мақсаты рамазанда кеткен қателік кемшіліктің барлығының орнын осы пітір садақа жуып шаяды немесе толтырады рамазанда енді бәріміз пендеміз ғой енді біреуге өсек айтыпқоюымыз мүмкін ғайбат айтып қоюымыз бір жерде сәрес ішілмей қалуы мүмкін біре бір жерде бір ашуланып қоюымыз мүмкін оразаның ішінде бәрібір бір кем кетік болады иә yeah. идеальный адам жоқ mm -hmm. кемістік болады осы кемістіктің барлығының орнын пітір садақасы толтырады mm -hmm. сол үшін де пітір садақасын айт намазына дейін беру керек пітір yeah, садақасының уақыты айт намазы айт намазы қалай оқылды айт намазы оқылып жатқан кезде берсеңіз немесе айт намазынан кейін берсеңіз болды ол пітір садақасы болып саналмай қалады ол жай садақа болып